Ғалия есік алдындағы орындықта ұзақ отырды. Ойланып отыр. Өткен өмірін ой елегінен өткізді. 40 жыл жұптық өмірінде қызыққа толы сәттер аз болған жоқ. Бақытты күндері мол болды. Тіпті Серіктің жас күніндегі кейбір ерлікке балайтын іс-әрекет қимылдары еске түсіп, Ғалия жымиып, басын шайқап қояды. Шіркін уақыт бәрін орнына қояды-ау. Серік пен Ғалияның отасқанына 40 жыл толды. 20 жасында өзінен 3 жас үлкен Серікке тағдырын табыстап, отау құрып, шаңырақ көтеруге бел байлаған Ғалияның шешімі дұрыс болды. 4 жыл бойы өзіне ғашықтық сезімін жеткізе алмай жүрген Серік бір күнде үйленгісі келетінін айтқанда Ғалия қалжыңға балаған. Жігітім әдетте бойжеткенге сөз салып, сырын ұғып, жайды байымдап, байқамас па еді? Жол болсын, әй-шәй жоқ үйленемге басқан қандай жүректі жігіт едің? Әлде келбетті келісті, жүрісі ерке Ғалия сөзінің соңын жұтып қойып, бұрыла бергенде Серік сыртынан қапсара құшақтай алды. Ғалия, сәл бөгелші, өтінемін. Тыңдашы жүрек үнімді, сырт айналмашы, бәрін түсіндіремін. Жігіт айтарын айтса да, тамағы кепкендей жұтынып, таңдайына тілі жабысып қалғандай, одан әрі ештеме айта алмай дір-дір етті. Бірдемені бүлдіріп қойған баладай бөгежектеп төмен қарады. Оң қолын бір созып, бір тартып, жаңағы қапсара құшақтаған батылдық қимылы әп-сәтте жасқаншақтық мінезге айналып ұзаққа созылмады. Анадай жердегі кетіп бара жатқан құрбы қыздардың кезек-кезек дауыстары бейжай күйде тұрған Ғалияны селт еткізді. Ғалия, кеттік, кеш түсті, жатақханаға жетіп алайық. Я, өзім де кеткелі тұрмын. Бұрын соңды осындай сезім күйін сезінбеген Ғалия Серіктің үнінен жанындағы жағымды бір сырды ұққандай болды. Бұлар тұрған жерден ұзаңқырап бара жатқан қыздарға жетіп алу үшін Ғалия ышқына жүгірді. Біреу қуып келе жатқандай еріксіз жылдамдықпен келіп құрбыларының қатарына қосылды. Екі беті алаулаған Ғалияның жүзіне қарап, ой, мына бойжеткенге не болған? Әлгі жігіт білегіңнен ұстады ма? Жай танысың ба еді? Деп шолдасып, қыздар сұрақтың астына алып жатыр. Қойыңдаршы, бір мекен жайға қалай баруды сұрады. Қайдағы таныс, бірінші рет көруім, деп жалтарған Ғалия екі алақанымен бетінің дуылын баспаққа қайта-қайта ысқылады. Жылдам сөйлеп, өзгеден бұрын өз пікірін жеткізуге асығатын сырғаш, қайдам-ау, мына қыздың жүрегі соғып, қаны бетіне шапшып тұрғаны неге байқамайсыңдар? Деді де артына қарап, алыста қалған Серікке қарап қойды да, шақырайын ба әлгіні деп, назды сұрақпен құрбысын сынаған кейіпке Ғалия қарады. Туф, сырғашай, әзілің бітпейді-ау, танымайтын жігітті шақырып не болды? Жүріңдер, кетелік. Айтарын айтса да, Ғалия сол жігіттің жүгіре басып, жетіп келгенін қалайтын сияқты. Дуылдасып жарыса сөйлескен жолдастарынан өзін сәл кейінірек ұстап келе жатқан Ғалияға бейтаныс жігіттің көзінде от, сөзінде шынайылық бар секілді көрінді. Анасының көз көңілдің айнасы деп жиі айтатын сөзі есіне түсті. Жатақханаға келіп, ертеңгі сабаққа дайындық жасап жатқан қыздар бір-бірінен кітап сұрап, бірі жазып, екіншісі тапсырмаларын жаттап жатты. Ал Ғалия күндегідей кітаптан бас көтермей оқитын әдетінен арылып, бір сәт бөлме балконына шығып, терең демалды. Шыңы аспан бұлттармен астасқан Алатау жақтан соққан самал жел тынысын кеңейтіп, жағымды күйге бір бөлегендей болды. Бір сәт сергек сезініп, біраз уақыт тұрған соң бойы мұздағанын байқаған Ғалия ішке кіріп, үстелдің үстіндегі ыдыстан су ішті. Бәріне ортақ душқа кіріп су құйынды. Көз алдында әлгі таныс жігіттің бейнесі кетер емес. Маған не болды? Ұнатып қалдым ба? Танысып та үлгермедім. Бірақ ол менің атымды атады ғой. Яғни мені бұрыннан бақылап жүрген біреу болды ғой сірә, деген сұрақтар мазалады. Институтты бітірер уақытта келіп жетті.
Жапа тарғамай студенттер бітіру кешіне дайындық жасауда. Қыздар әдеттегідей бой түзеп, дене бітіме лайықты жарасымды көйлек таңдаса, жігіттер костюм жейделерін ретке келтіруде. Белсенді студенттер тобы 4 жыл білім берген ұстаздарына сыйлық әзірлеуде. Ғалия әулетінде жалғыз қыз болып есейгенімен көркем мінезді, бойжеткен болып бой түзеді. Көңілі жомарт, қолы ашық, ол дәулетті отбасында жоқшылық пен тапшылық дегенді көрмей өсті. Тал бойына жарасар талғаммен киінеді, барынша сенімді жүреді. Басқалар баттиып опадалап жақса да, ол жақпайды. Бүгінде көздің жауын алардай өте сәнді және қымбат көйлекті сатып алды. Заңгерлік мамандықты игерген ол өз қалаған қызметтің қыры мен сырын меңгеруге бар ынтасымен терең білім алып шыққанына сенімді. Ол бірінші курстан терең білім алуды мақсат тұтты және осы мақсатқа жету жолында рухани жан-жақты ізденіс жасады. Кеш түсіп, жатақхана бөлмелеріндегі абыр-сабыр қимылдар мен дуылдасқан жастар даусы саябырсыған сәт болатын. Есік қағылғандай болды. Бәрінен жылдам Сырғаш бірінші баратын әдетімен есікті ашқан сол. Айттым ғой, сол дегені баж етіп, оң алақанымен аузын басып, есікті қайта жаба қойды да Ғалияға қарады. Бар, сол, деді тағы қайталап. Бөлмедегі басқа қыздар аң-таң, жанына келіп, Сырғаш Ғалияны есікке қарай итермеледі. Сырғаштың қылығына ыңғайсызданып, екі иығын кезек-кезек қозғап, қарсылық танытқан Ғалияны құрбысы итермелеген бойда есікті айқара ашып, дәлізге шығарып жіберді. Есіктен сәл арырақ бір қырын тұрған бейтаныс жігітті көргенде жүрегі дір етті. Іштей, иә, сол, шында тағы да сол, деп өз-өзіне жалт қараған Серік Ғалияға жақындай түсіп, сәлем Ғалия, мен Серікпін. Иә, менің атым Серік, деді тағы да тамағына тас тығылғандай жұтынып. Ғалияға жақындауға жасқанғандай ары қарай бір аттап. Серік, деді Ғалия сөзін созып. Мені қайдан танисыз, атымды қайдан білесіз? Жалпы анығы сіз кімсіз? Мен сізге ғашық бір жанмын. 4 жыл Ғалия, өзіңді білемін. Серік жатақханаға дәлізінің қараңғылығын пайдаланғандай батылдау сөйлеп, Ғалияның қол ұшын ұстай алды. Қыздың нәзік саусақтарын қыса ұстап, өзіне қарай тартты. Ғалия неге екенін өзі де білмеді, бір сезім лап еткендей, денесін шарпығандай болды. Қолын жұлып тартып алмады. Ғалия жан, жігітіңнің жоғын да білемін, ата-анаң туралы да білемін. Мен саған үйленіп, бақытты өмір сүргім келеді. Менің де мамандығым заңгерлік. Университетті бітірген соң бас қосып бірге жаңа өмір бастайықшы. Қарсы болмасаң, ата-анамды сырға тағуға жіберейін. Үйлену күнін белгілейік. Қалай қарайсың? Ұсынысым ұнаса, иә деші. Саған бақытты өмір сыйлауға, бақытты болуға уәде беремін. Жігіттік сөзім. Аң-таң қалған Ғалия жоқ десе жоғалтып алатындай, иә десе асығыс шешім болатындай бейжай күй кешті. Мазасы кетті. Тіпті тұла бойы мұздап, артынша ыстығы көтерілді. Алайда қарсылық сезімі қылаң бермеді. Университетті бітіру кеші біткен бойда Серік пен Ғалия неке сарайына барды. Заңдастырып ерлі-зайыпты атанып, Серіктің үйіне бірақ шықты. 4 қыз, бір ұлды өмірге әкелген Толқын ана мен Жалғас әке кезектесе жүріп, үлкен үйдің ішіне бір кіріп, сыртына бір шығып, қуанарын да қорқарын да білмей. Әй Толқын, деді. Артынша, тәуба, осы күнге де жеттік-ау, деп бірнеше рет қайталай сөйлеп жүр. Абыржымай, толқымай қайтсын. 4 қызы өз алдына өріс кеңейіп, тұрмыс құрып кеткен. Барлығы да алысқа ұзамаған осы қала маңында, бір қаланың өзінде. Бәрі де бақытты, балалы шағалы. Жалғас қария үлкен қызметте болған. Қазір зейнеткер, елге танымал азамат. Толқын ана да жоғарғы білімді, ұстаздық қызметтің қызығы мен шұжығын көрген. Республика дәрежесіндегі зейнеткер. Тұрмыстары жақсы, дәулетті отбасы.
Тек осы Серіктің үйленуін асыға күтіп жүргенді. Ақылы мен білімді серік еткен Ғалия ибалы келін атанып, заңгерлік қызметті де дөңгелетіп әкетті. Әулет дәстүрін жалғастырып, бұлар да 4 қыз, бір ұлдың ата-анасы атанды. Балалары жоғары білім алып, жоғары қызметтерді атқаруда. Жалғас қарт немерелерін көріп, 80 жасында дүниеден озды. Қазір Толқын әжей 95 жасты артқа тастап, 90-ның алтауына аяқ басты. Серік пен Ғалия барын салып, аналарын қатты күтіп, жағдайын жасады. Ішкені алдында, ішпегені артында. Толқын әже Құдай қосқан қосағы, асыл жары Жалғас әкей қалай дүние салды, солай өзгерді. Ол кісінің бойындағы өзгерісті жауапты қызметте жүрген ұлы мен келіні байқамады. Күні бойы 2 қабатты зәулім үйдің ішінде бір өзі қалатын әже кейде дәрігерлік жәрдемді де қажет ететін болды. Қариясы бар кезде еш сырқат сыр бермеген Толқын әже мазасыз күй кешетінді шығарды. Баласы мен келіне жұмысты қойыңдар дегенді шығарды. Бірде қонақтан бірге келе жатқан Серік пен Ғалия сыртқы есіктен кіре бергенде Толқын әжей: "Мен жалғыз қалдым. Жалғыз ұлым мына бұйра бас, қызыл тырнақ қатынның жағдайын жасайды. Қарным аш, аяқ қолым сырқырап, өлуге дайынмын" дегенде Серік пен Ғалия таң қалды. "Апа, не болды? Кім ренжітті сізді?" дей бергенде Серік жанында жатқан қорапты Ғалияға қарай лақтырған анасын көріп, өз көзіне өзі сенбеді. Сол-ақ екен, Толқын әжей сыртқа қашты. "Бүгін сен ренжіттің бе, Ғалия? Екінші менің анам ренжімейтін болсын" дегенді зілді дауыспен. "Бар үйге шақыр." Ғалия бұрын соңды Серіктің осындай зілді даусын естімеген. "Серік, сенімен бірге шығып бірге келіп тұрмын ғой, не дейсің?" "Мен сенен артық қараймын мамама." Сол күннен бастап күтуші жалдап, Серік анасына көбірек көңіл бөлетін болды. Қалтасына тиын тебен салып қояды. Қызметте отырып жиі телефонмен хабарласады. Ғалия жарты күндік жұмысқа ауысты. Тіпті шетелге бару сапарында кейінге қалдырды. Серікпен бірге кейде қонаққа бармай қалатын болды. Анасындай болған Толқын әжейге үлкен құрметпен қарады. Уақыт зымырап өтіп жатты. Серік 60-қа толды. Мерейтойын отбасында атап өтті де Ғалиямен бірге 10 шақты күнге шетелге барып келуді ұйғарды. Бұл шешімді естіген Толқын әжей ойбайға басты. "Мына қатынды тағы қайда апарайын деп отырсың? Ол сенің басыңды айналдырып алды. 2-ші қабатта ақ төсек үстінде жатасыңдар. Ал мен енді міне тағы кетесіңдер." "Жоқ, бармайды. Екеуміз барамыз шетелге." Жанары жасқа толған Ғалия шарасыз күй кешті. Қаржыдан тапшылық көрмеген ол да барды да енесіне ақ кереует сатып әкелді. Бірнеше қымбат киім әкеліп кигізді. Таңертең мамалап көңіл күйін бақылайды. Бір күні жүйке дәрігеріне көрсетті. Бәрі дұрыс. Денсаулығы ойдағыдай. Кәрілікті мойындай қоятын түрі жоқ. Серік пен Ғалияның тұңғышы Дәурен отбасымен шетелде тұрады. Ғалияның 4 қызы мен Серіктің 4 қарындасы әжейге кезектесіп келіп тұрады. Толқын әженің күннен күнге ауырмайтын жері болмады. Күнде білекті дәрігерді шақырып Ғалия жаны қалмай емдетеді. Барлық дәрігер әжейдің денсаулығының дұрыс екенін айтады. Серік жүрек талмасынан ойламаған жерде дүние салды. Зәулім үйде Ғалия енесімен қалды. Серіктің 40-ы өтті. Елге сыйлы азаматтың жаназасына 1000 жарым адам жиналды. Ғалия да ұйқысыз күндерді басынан өткізуде. Толқын әжей үй күтушісінің қолынан аула сыпыратын сыпырғышты тартып алып, баспалдақты өзім сыпырамын деп жүріп, құлап қолын сындырды. Ол кездейсоқты да Ғалиядан көрді. Ғалия күтуші болса дағы бір дәрігер үйде болсын деп ақы төлеп үйде жалдады. Өзі де қызметке кеш барып, ерте келетін болды. Толқын әжей қыздарына барса, олар анасының қылығына шыдай алмай Ғалияға әкеп тастайды. Бірде әбден қалжыраған Ғалия Серіктің кіші қарындасына: "Райла, мамама ешқашан сен қараған жоқсың ғой. Бірер күнге алып кетіп күтсең болар еді. Жұмыс істемейсің ғой, мен іс сапарға барып келейін" деп өтініш айтты.
Жоқ, Ғалия, ол кемпірдің қылығына мен шыдай алмаймын. Роза тәтем айтқан, бір шыдаса Ғалия ғана шыдайды. Сендегі шыдамдылық бізде жоқ. Іс сапарға бармай-ақ қойсаң бола ма? Серік барда да тынбайтын едің. Жер суды аралап, енді зейнетке шыққанда отырмайсың ба? Қырсық кемпірге қарап деп, бірден ат-тонын ала қашты. Ғалияның жүрегі шымыр етті. Туған анасын қырсық кемпір деп отырған бөтен емес туған қызы. Міне қызық, ешқашан перзент ретінде аналарына бір құрмет көрсетпеген қыздарының айтары да осы ма? Серіктің тірі кезінде жиі келетін еді. Енді керісінше жалғыз ұлынан айырылып, қайғырып отырған аналарының жанына жақын болуға тырыспай ма? Безбүйрек ұрпақ деп осындай қыздарды айтатын шығар сірә. Ғалия әлі жаңағы сөздерден бір ой түйіндей алмай бейжай күйде отыр. Адал жарының аяулы анасы ғой. Әрине мен қарамай кім қарайды? Анасын ардақтап, батасын алған келіннің болашағы жаман болмайды балам. Сен де анасың, деген әкесінің сөзі ойына оралды.